Ел жаңалықтарына оралайық. Бүгін Өскеменде Алтай Инвест 2018 халықаралық форум өтті. Шараның басты мақсаты шетелдік инвесторларға шығыс өңірінің инвестициялық әлеуетін паш ету. 20-ға жуық мемлекеттен келген бизнес өкілдері әуелі аймақтың тауар өндірушілерінің өнімдерімен танысты. Ал пленарлық отырыста барлығы 110 инвестициялық жоба таныстырылды. Олардың жалпы құны 886 миллиард теңгеден асады. Форумға жиналғандар алдымен шығыста өндірілетін өнімдерді тамашалады. Облыстағы аудан мен қалалар өздерінің жобаларын таныстырып, оларды бірігіп жүзеге асыруға шақырды. Бұл болашақ инвестормен танысып, олармен тікелей байланыс орнатуға таптырмас мүмкіндік. Екі жобасын отырмыз. Біреуі жа 4000 бастық мал бордақылау алаңын құру, екіншісі мына бентонит саласында бентонит өндіру орталығы. Осы екі жобамызға осы форумның аясында инвестор таптық. Бұл енді екі жобада біздің ауданның экономикалық дамуына үлкен серпін береді, жаңадан жұмыс орындары ашылатын болады. Форумның пленарлық отырысында аймақ басшысы шетелдік меймандар үшін шығыстың инвестициялық әлеуетіне тағы бір рет шолу жасап шықты. Іскер азаматтарға осы өңірге келіп, өндіріс, энергетика, ауыл шаруашылығы, туризм және басқа да салада бірігіп жұмыс істеу жөнінде ұсыныс айтты. Мұндай шара осы өңірмен жалпы елмен танысуға мол мүмкіндік береді. Адамдар көзбе көз сөйлесіп, өзара байланыс орнатады. Қос тарап үшін де бизнесті өркендетуге үлкен жол ашылады деп ойлаймын. Жиын барысында жалпы сомасы 295 миллиард теңге болатын келісім мен меморандумдарға қол қойылды. Ал түстен кейін роуд-шоу ұйымдастырылып, онда іскер топ өкілдері өзара тәжірибе алмасуға, болашақ инвестициялық жобаларының тетіктерін егжей-тегжейлі талқылауға тағы бір рет мүмкіндік алды. Шығыс Қазақстаннан Берік Көшербай, Нұржан Қалекенов, Қазақстан ұлттық телеарнасы.